Армыстар эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда мен Мерлан Алтынбек. Ауырайының бұзылуы себебімен жабылған Самара, Шымкент, Ақтөбе, Орск және қаланың солтүстік айналма бағытындағы жолдары әлі ашылған жоқ. Сондай-ақ Хромтау, Никелтау, Бадамша, Ақтөбе, Родниковка, Қаратоғай бағытында Табантал ауылынан Самара, Шымкент тас жолына дейінгі бөлігінде жолдар жабық. Бұл туралы облыстық төтенше жағдайлар департаменті хабарлайды. Үш күннің ішінде қар құрсауында қалып қойған 78 көлік шығарылды. Олардың ішінде 260 адам болған. 85 адам жылыту пункттеріне жеткізілді. Шәмші Қалдаяқ ауылы орналасқан мектепті қазір 5 кісі паналап отыр. Олар ыстық тамақпен қамтылған. 24 көлік әлі де қардың ортасында қаңтарылып тұр. Оларды шығару жұмыстары жалғасуда, ал жабық тұрған жолдардың бәрі қардан тазартылып жатыр. Хабарым жалғастырамыз. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев бүгін президент Нұрсұлтан Назарбаевқа өңірдің 2015 жылғы әлеуметтік экономикалық даму және алдағы жоспарлар жайын баяндады. Елбасы Ақтөбе облысының дамыған өндірісін, жоғарғы динамикалық өсімін және әртараптандырылған экономикасын атап өтті. Президент облыс аумағынан Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық көлік дәлізі, темір жолдар, газ құбырлары өтіп жатыр. Осылардың айналасында сервистік нүктелер жасақтап, жұмыс орындарын ұлғайтуға болады, деді Назарбаев. Сондай мәжілістің кезектен тыс сайлауын өткізуге қатысты тұрғындар арасында кең ауқымды түсіндіру жұмыстарын жүргізу қажеттігін еске салды. Бердібек Сапарбаев өз кезегінде қаржылық дағдарысқа қарамастан Ақтөбе облысында экономика өсімі сақталғанын атап өтті. Өңірде жұмыссыздық деңгейі 4,18%-ді құрайды. Ірі кәсіпорындар мен дағдарысқа қарсы меморандумдар жасалды. Биыл ақтөбелік кәсіпорындар әлеуметтік жобаларды жүзеге асыруға 6 миллион доллардан артық қаражат бөледі, деді облыс әкімі. Есірткі бизнесіне тосқауыл қойылды. Жем қаласында 41 жастағы азаматқа 2 миллион 100 мың теңгеге 7 келі марихуана есірткісін сатып жатқан жерінен 42 жастағы ер адам ұсталды. Аса ірі көлемдегі есірткі сату дерегін анықтау үшін Мұғалжар ауданында өрмекші торы атты арнайы жедел алдын алу шарасы өткізілген. Алтынай Сағындық жалғастырады. Ірі көлемде есірткі затын сатпақ болған күдіктіні құрыққа түсіру үшін облыстық есірткіге қарсы күрес басқармасының қызметкерлері, ұлттық ұланның бүркіт арнайы жасағы сарбаздары, сондай-ақ мемлекеттік кірістер департаментінің қызметкерлері күш біріктірді. Өрмекшінің торы жедел алдын алу шарасы кезінде арнайы жасақ Жем қаласының 41 жастағы тұрғынын көшеден ұстап алды. Кейін мұқият оралған затты тапты. Ол 2 миллион 100 мың теңге болатын салмақ 7 келілік марихуана болып шықты. Тергеу амалдарын жүргізу барысында ұсталған кісі қылмыстық ойын Шалқар қаласының тұрғыны мен 34 жастағы мұғалжарлық азаматпен келісе отырып жүзеге асырмақшы болғандығы анықталды. 34 жастағы Мұғалжар ауданының тумасы қылмыс орнының маңайында мемлекеттік номерлері жоқ Mitsubishi маркалы көліктің тізгінді отырған жерінде қолға түсті. Аталған көлікті тінту барысында одан стражник маркалы ұңғысыз атыс қаруымен 8.45 калибрлі 3 оқ дәрі табылған болатын. Айта кетерлігі, тапаншаның да ешқандай тіркеу құжаты болмай шықты. Есірткі затын тасымалдап сатпақ болған Қызылорда облысының тұрғыны да ұсталды. Ол өзімен бірге есірткі затын қомақты ақша мен электронды таразы алып жүрген. 18 қаңтар күні кешкі 19:30 шамасында жедел іздестіру шараларын жүргізу барысында наркополицейлер Қызылорда облысының тұрғынын қолға түсірді. Күдіктіні тінту кезінде одан бір келі 300 грамм марихуана есірткісі, 100 мыңға жуық теңге, 600 ақш доллары және электронды таразы табылып тәркіленді. Одан бөлек ұсталған азаматтың үйін тінту барысында 50 граммға тарта марихуана есірткісі табылған болатын. Қазір екі дерек бойынша тергеу жұмыстары басталды. Қылмыстық кодекстің есірткі, психотроптық немесе сол тектес заттарды өткізу мақсатында заңсыз дайындау, қайта өңдеу, иемдену, сақтау, тасымалдау, жөнелту немесе өткізу бабы бойынша іс қозғалды. Алтынай Сағындықова, Жаслан Шыбай, Тәулік. Ақтөбеде ұрлық пен бұзақылық тыйылмай отыр. Былтыр сотталғандардың басым бөлігі осындай қылмыстармен тұтылғандар. Бұл туралы бүгін нөмірі 2-ші қалалық соттың судьялары мәлім етті. Өткен жылы қала аумағында жасалған қылмыс саны 2014 жылға қарағанда 9%-ға артқан. 850-ден астам адам жазаға тартылған. Әсел Салимова тарқатады.
Ұрлық, тонау, бұзақылық. Бұлар қала аумағында жиі жасалатын қылмыс түрлері. Біреудің мүлкін тонау, барынан айырудың алдын алу мүмкін болмай отыр әзірге. Номері екінші қалалық сот судьялары былтыр 1293 қылмыстық істі қараған. 2015 жылы қала аумағында жасалған қылмыс саны 2014 жылға қарағанда 9% артқан. Адамдардың мүлкін ұрлау. Адамдардың мүлкін ұрлау. Ол енді мүлікті ұрлау деген неше түрлі. Например, жасырын ұрлау деген бар, да? Жасырын ұрлау мүлікті. Ашықтан ашық ұрлау. Қарашылық жасап ұрлау. Алдап, арбап, жаңағыдай қиянат жасап, сенімге қиянат жасап ұрлау. Осы қылмыстық істер сол былтырғыдай. Былтырғыдай. Қалай, мысалы, осылардың количествосы көп дегенді түсетін. Саны көп болып тұр. Өткен жылы жасаған қылмыстар үшін 850-ден астам адам жазаланды, 192-сі бас бостандығынан айырылса, қалғандары түзету және қоғамдық жұмыстарға тартылған. Шартты жаза тағайындалып, айыппұл салынғандар да бар арасында. Қазір 70-ден астам істі прокурорлар қарап жатыр. Нәзік жандылардың қолымен жасалған қылмыстар да азаймай отыр. Былтыр бас бостандығынан айырылғандардың 90-ы әйелдер. 853 адам сотталған болатын болса, оның жаңағы 92-сі әйелдер екен. Әрбір қылмыстар үшін жасап, кінәлі болып танылған. Сол 92 әйелдің ішінде 30-ы сол жаңа алдап, арбап, алдап ұрлау, машинист дейді ғой, орысша. Сенімге қиянат жасап ұрлаумен сотталып отыр. Бұл жаңағы жалпы сотталған әйелдердің ішіндегі 32.6%-ын құрап отыр. Сотталғандардың 30-ының сыбайлас жемқорлыққа қатысы бар, оның 8-іне бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалса, 15 адамға 1 миллиард теңгеден астам айыппұл салынды. Қазір айыппұлдың 22 миллион теңгеден көбі мемлекетке өндірілді. Сотта қаралып жатқан істі шешуге жергілікті медиаторлар септік етуде. Медиация тәртібімен былтыр 127 іс тараптардың өзара бітімгершілікке келуіне қатысты тоқтатылған. Номері екінші қалалық сотта қаралған барлық іс 100% дыбыс және бейне жазба құрылғыларына жазылған. Асель Салимова, Алексей Оразов, Тәулік. Хабарымыз жалғастырамыз. Ақтөбеге Украинадан тауар таситын кәсіпкерлер шығынға батуы мүмкін. Жаңа жылдан бастап Ресей өз аумағы арқылы Украина тауарларын өткізуге тыйым салғаны белгілі. Ресейліктердің шарты бойынша украиналық импорт енді тек Беларусь елі арқылы өтіп және Ресей жерінде міндетті түрде арнайы жасақтың бақылауымен Қазақстанға жөнелтілуі керек. Ал күзеттің қызметін қазақстандық кәсіпкерлер өз қалтасынан төлейді. Ақтөбедегі кәсіпкерлер палатасының өкілдері қалыптасқан жағдай жөнінде желтоқсан айында хабардар болып, Украинадан тауар таситын жергілікті кәсіпкерлерге ертерек ескертіп қойған. Сол себепті ақтөбелік импорттаушылар әзірге жүк көліктерін Украинаға жібермей, тауарды тасу туралы нақты ережелер мен шарттар қабылданбайынша әліптің артын бағып отыр. Анығы, Ресей билігі Украинадан тасылатын азық-түліктерді өз жерінен өткізуге түбегейлі тыйым салды. Предприниматели, которые енді Украинадан тауар таситын кәсіпкерлер үлкен тәуекелдерге баратын түсінуі керек. Біріншіден, Ресей аумағында тауарды күзететін арнайы жасаққа қаражат көп кетеді. Біздің білуімізше күзет құны $500. Оның орнын толтыру үшін кәсіпкер тауарларының бағасын өсіреді. Ал қымбат тауар біздің нарықта бәсекеге төтеп бере ала ма? Екіншіден, жолда уақыт жоғалтады. Әр бекетте транзиттік тауар толық тексеруден өтеді. Әрі арнайы жасақ бәріне бірдей жетпейді. Оларды ұзақ күту керек. Қазір палатаның сарапшылары елдің экономика және сауда министрлігі мамандарымен бірге украиналық компаниялармен жұмыс жасайтын ірі импорттаушылардың реестрін жасап жатыр. Бұл тізім ресейлік тарапқа ұсынылып, федерация аумағынан емін-еркін өтуіне рұқсат сұралады. Жағдайдан шығудың тағы бір жолы ретінде сарапшылар украиналық импортты Әзербайжан арқылы Ақтаудағы портқа жеткізу мүмкіндігін қарастыруда. Алайда бұл бағытта қыруар қаржыны талап етеді. Сәйкесінше жол шығындары тауар құнына қосылып, дүкендерге қымбат бағамен жетеді. Гүлвира Сейтенова, Жасан Жұбай, Тәулік. Емханалар мен мектептерде дене қызуын өлшеу құрылғылары стандарттарға сай болмаған. Өткен жылы пайдалануға жарамайтын осындай 600-ден астам құрал анықталып, қолданыстан алынды. Бұл жөнінде бүгін облыстық техникалық реттеу және метрология департаментінің мамандары хабарлады. 2015 жылдың бірінші жартыжылдығында жоспарлы тексеріс барысында номер 3-ші емханада салыстырып тексеруден өткізілмеген өлшем құралдары анықталды. Олардың ішінде термометрлер, бұл оқушылардың мысалы температурасын өлшейтін, таразылар салмақты өлшейтін. Бұл бұзушылықтарға қатысты әкімшілік бұзушылық кодексіне сәйкес айыппұл түрінде әкімшілік шаралар қолданылды.
Бұл келеңсіздіктер науқастарға диагноз қою кезінде дәрігерлерді қателікке ұрындыруы мүмкін еді, дейді метрология мамандары. Заң бұзушылыққа жол берген 28 жауапты тұлға әкімшілік жазаға тартылды. Олар жалпы сомасы 2,5 миллион теңгеден асатын айыппұл төледі. Қала әкімі Бекбол Сағын алдағы аптада қала маңындағы ауылдық округтер тұрғындарымен кездеседі. Есеп беру жиындары Сазды, Қурайлы, Қарғалы, Жаңақоныс және Благодар ауылдарында өтеді. Кейін шаһар басшысы қала жұртшылығымен жүздесіп сұрақтарға жауап береді. 3 ақпанда Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінде және 5 ақпанда Тахауи Ахтанов атындағы драма театрында барлық кездесулер сағат 15:00-де басталады. Тұрғындар туындаған сұрақтар бойынша 21-54-62 қызу желісіне немесе gor@aighlaq.nur.kz электрондық поштасына хабарласа алады. Және де қала бойынша хат ұсыныстар үшін 16 жәшіктер орналастырылды. Бүгін облыстық денсаулық сақтау басқармасы ардагерлерді ардақтай акциясын бастады. Мекеме басшысы Әсет Қалиев өткен мерекелермен құттықтап, ұзақ жылдар бойы балалар дәрігері болған зейнеткер Галина Мамыченконың үйіне барды. Зейнеткерге облыстық кәсіподақ ұйымының атынан шипажайға тегін жолдама табысталды. Галина Мамыченко денсаулық сақтау саласында 30 жылдан астам уақыт қызмет атқарған зейнеткер болашақта балалар дәрігері болатындығын мектеп қабырғасында жүріп шешіп қойыпты. Зейнет жасына жеткеннен кейін де жұмысын тастамаған білікті маман бұрын қажетті құрал-жабдықтардың болмауы науқас баланы емдеуге көп кедергі келтіргендігін айтады. Я сторонник того, что все то, что новое, все лучше. Жаңа жылдықты жақсы көрем. Мен перзентханада жасаған жылдар есіме түсе жылағым келеді. Себебі ол кезде барлық дүниені қолмен жасайтынбыз. Ішкі түйсігіме көп сүйенетінмін. Маман тапшылығымен қажетті медициналық құралдардың болмауы ауыр жағдайларға келетін. Қазір барлық жағдай жасалған. Қарапайым тексеруден басап, емдеуге қажетті құралдар бар. Педиатрлардың жұмысы жеңілдеді деп ойлаймын. Бүгін Галина Мамыченко облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Әсет Қалиевті үйінде қарсы алды. Өткен мерекелермен құттықтаған мекеме басшысы зейнеткерге облыстық кәсіподақ ұйымының атынан отандық шипажайлардың біріне тегін жолдама табыстады. Это сертификат для, значит, посещения и любого санатория, который находится на территории Республики Казахстана любое время года. Осы жетістікке жетуіміздің бір бөлігі осы біздің ардагерлерге байланысты. Біз мақтанышпен айтамыз, Ақтөбе облысынан бүкіл осы елімізге, облысымызға, бүкіл әлемге атағы шыққан көптеген ардагерлеріміз бар. Осы денсаулық сақтау саласының, еліміздің денсаулық сақтау саласының дамуына үлесін қосқан. Біз оларды мақтаныш тұтамыз. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының бұл бастамасы ардагерлерді ардақтай акциясының аясында өтті. Шара бір жыл бойы өтеді. Қазір өңірімізде денсаулық сақтау саласының 1000-нан астам ардагері бар. Асел Салимов, Алексей Оразов, Тәулік. Өткен күннің басты жаңалықтары осындай. Сау болыңыздар.